Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Математикадан 100 ұбт-ға дайындық есебі. Бүгін қарастыратынымыз есеп нөмір 2. Берілген тригонометриялық өрнектің мәнін табыңыз. Бұл математикадан ұлттық бірыңғай тестілеуде кездескен есептердің бірі. Өте қарапайым есеп. Бұнда есептерді шешу үшін өте жиі кездесетін мектеп оқулығында бар тригонометриялық функциялардың кестелік бұрыштардағы мәндерін білу керек. Пи бөлінген 6 дегеніміз ол 30 градус, пи бөлінген 4 дегеніміз 45 градус. Бірден есептеп жаза қоюға болады. Пи бөлінген 6 30 градус, 30 градустың синусы 2-ден 1-ге тең. Пи бөлінген 4 45 градус, 45 градустың тангенсі 1-ге тең. Ары қарай қарапайым есептеу. 1 қосу 1 тең болады 2-ге. Сонымен бұл есептің жауабы 2. Лайк қойды ұмытпаңыздар, және төмендегі комментарияға өз ұсыныс пікірлеріңізді жазыңыздар. Сау болыңыздар.